Сәлем, достар! Сіздермен Дәулет Бисұлтанов. Бүгін сіздерге жаңа ақша табу схемасымен бөліскім келіп отыр. Ол сайт шынымен де оңай задание орындаған үшін жақсы ақша төлейді, ешқандай ақша салымсыз және күніне 3-4 мың теңге табуыңызға болады. Сайттың аты Уна деп аталынады. Ссылкасы менің жеке телеграм каналымда, жазылыңыздар. Ол жерде сіздермен әртүрлі ақша табатын схемалармен бөлісемін. Сонымен қатар ол жерде лайв форматты видео саламын. Ссылка телеграм каналға осы видеоның астында болады. Достар, жаңа схемаларды бірінші болып білу үшін осы каналға подписка жасаңыз және колокольчикті басуды ұмытпаңыз. Қай қала білімді және ізденімшіл екенін білу үшін өз қалаңызды комментарияға жазыңыз. Ал біз бастаймыз. Жаңа айтып кеткендей, сайттың аты Уна.ру деп аталынады, биржа микрозадач. Қазір сайтта 137 мың активных пользователей, 481 мың выполнено заданий және 36 830 положительных отзывов. Бізге керегі «Исполнителю» деп басамыз мына жерде. Одан кейін, достар, мына жерде қарасаңыздар, сіздерге «Ваше первое задание» деп тұр. Осы үшін бізге 2 рубль ақша төлейді, ол дегеніміз 12 теңге. Ол үшін «Выполнить» деп басамыз. «Вступить в группу Уна.ру» деп тұр, осыған басамыз. Одан кейін, достар, өздеріңіздің ВКонтакте, телефон, емейлдарыңызды жазасыздар, парольдарыңыз «Войти» деп, одан кейін «Подписка» деп басасыздар. Сол кезде сіздерге 2 рубль ақша төленеді. Енді ары қарай «Регистрация» басамыз. Мына жерге өздеріңіздің емейлдарыңызды жазасыздар. Одан кейін «Имя или никнейм», «Я исполнитель», осыны таңдайсыздар. Мына жерде «Я не робот», одан кейін «Далее» дегенді басамыз. Ал енді, достар, өздеріңіз көріп тұрғандай, задание өте көп және әрбір заданияға жақсы ақша төленеді. «Подписаться в телеграм» 1,2 рубль, ол дегеніміз 7 теңге. Подписка жасағанымыз бір 5-7 секунд уақытымыз ғана кетеді. «Просмотр видео YouTube», осы үшін 1,66 рубль, ол дегеніміз 9-10 теңгедей болады. «Репост ВКонтакте» 1,6 рубль төленеді. «Репост в Facebook» 1,6 рубль. «Подписаться в Telegram» 1,26 рубль. Достар, задание өте көп және әрбір заданияға жақсы ақша төленеді. Сондықтан осы жерде 1-2 сағат уақыттарыңызды осы заданияларға бөлетін болсаңыздар, 3-4 мың теңге ақша табуларыңызға болады екен. Ал енді сіздердің көздеріңізше заданияны орындап көрейік. Міне, «Подписаться в телеграм канал» деп тұр. Ең бірінші бізге «Выполнить задание» деп басамыз. Одан кейін «Текст задания» деп тұр мына жерде, «Показать» дегенге басамыз. Одан кейін «Подписаться телеграм канал», осы ссылка бойынша подписка жасап болғаннан кейін бізге «Предоставить в отчете логин в телеграм» деп тұр. Өздеріңіздің логиндарыңызды осы жерге жазасыздар. Мысалы, дал 1 2 3 деп жазайын и «Отправить» дегенді басамыз. Міне, «Задание бізде на проверке» деп жазылып тұр. Осыдан кейін бізге ақша төленеді. Осы сайтта проверка 5-10 минуттың ішінде тезірек өтеді. Ары қарай «Поиск задач». Сондықтан да, достар, сіздер басқа заданияларды орындауларыңызға болады. «Установить браузер» деп тұр, осы үшін 5 рубль төленеді екен, ол дегеніміз 30 теңгедей болады. «Регистрация активности» деп тұр, «Регистрация на Evervi» және регистрация үшін 9 рубль төленеді екен, ол дегеніміз 55-60 теңгедей болады. Заданияларды орындап болғаннан кейін ақшаны өзіміздің Киви кошелекқа немесе WebMoney, Яндекс Деньги немесе картамызға шығарып алуға болады. «Киви кошелек» деп таңдаймыз. «Сумма выплаты» осы жерге жазамыз. Одан кейін «Реквизиты кошельков», мына жерге өздеріңіздің номерларыңызды жазасыздар. Одан кейін «Выплатить» деп басамыз. Осы сайт шынымен де жақсы ақша төлейді. Ссылкасы менің телеграм каналымда, видеоның астында қалдырамын. Сіздермен болған Дәулет Бисұлтанов. Менің YouTube каналыма подписка жасаңыз және апта сайын екі жаңа схемалар, видеолар шығып тұрады. Сондықтан да ұмытпай подписка жасап, колокольчикті басуды ұмытпаңыздар. Достар, сіздерге көп рахмет.